Жөтел оңай кетсін десеңіз, осы тәсілді қолданып көріңіз. Ол үшін бізге алдын ала шыжғыртылған құйрық май қажет болады. Бір шай қасық көлемінде құйрық майды алып, ас қасықтың көмегімен жай оттай ерітіп аламыз. Құйрық майымыздың туғанына міндетті түрде көз жеткізуіміз керек. Сонан соң ғана барып балаға беруге болады. Мен осылай бөлек қасыққа құйып, суытып алдым. Күніне бір мезгіл ғана берсеңіз жеткілікті. Бұл құйрық майдың емдік қасиеті өте мол. Сондықтан кез келген жастағы балаңызға, жасқа толмаған балаңызға да, ересектерге берсеңіздер де болады. Бір ескеретін жайт, қызуы көтеріліп тұрған адамға құйрық майды беруге де, құйрық маймен сылауға да болмайды. Кәдеңізге жарасын. Сіздермен Венера.